Жеңіз, жалпы біз әнші биші күйшілерді шақырып алып, мына жерде бірінші дәстүрлі сұрақ қоямыз. Таңыңыз қалай басталды деген. Еткен өнер адамдарының таңы кеш атады ғой. Ал суретшілерде қалай бол жағдай? Әр дайым әр түрлі. Кейде бір шармашылық жұмыспен айналысып түнімен жұмыс істеп. Шабыттанған кезде түнімен жұмыс істеп. Таң ата ерте тұра алмай қалатын сәттеріміз болады. Жалпы өнер адамы бәрібір ғой. Мына өнерге қалай келдіңіз? Қай жастан? Бейнелеу өнеріне кім баулады сізді? Жоқ, өзіңіздің ынтаңыз ба? Бейнелеу өнеріне өзімнің анам суретші мектепте мұғалім. Сол бала кезден сол анамыздың салған суреттеріне, краскаларына оны бір қызығып жүріп сурет саламыз. Бұл енді қанмен берілген өнер екен ғой. Сол исті иіскеп өскен екенсіз ғой. Қызығып әрдайым өнерге. Мен енді білем, мысалы шет елдерде, мысалы ақшта, Европада осы суретшілер кәдімгідей галерея жасап, ең бай адамдардың қатарында жүреді. Ал Қазақстанда суретші болып баюға бола ма? Баюға болады әрине. Баюға? Уақытымен келе. Жаңағы суретшінің өзінің еңбегімен. Жаңағы әрдайым көрмелерге шығып, жан жаққа көрініп, бір абырой жинап, атақ жинап дейді ғой. Одан кейін қымбат суретші болады деп айтамын. Жарнама керек. Иә, алдымызда үлкен суретші ағаларымыз бар. Айта кетсек, Төлепбаев, Ерболат Төлепбаев ағамыз бар. Сол кісіні айта аламын мен, өйткені жақсы өнерлі кісі, суретші, бүкіл мынау жарты әлемге деп айта аламын. Выставкаларын жасап, танымал болып келе жатыр. Мақтанамыз, алдымызда осындай үлкен ағаларымыз бар. Енді Жеңіс, сіз не салғанды жақсы көресіз? Осы портрет па, жоқ, табиғат па? Бір ең сүйікті салатын нәрсеңіз не? Мынау деп айта алмаймыз, енді әртүрлі тақырыпта шығармашылықтар көңіл күйге байланысты. Бұл портреттер қазір біздің қызығушылығымыз, неміз подарка ретінде көп адам тапсырыста береді, сол үшін салып жүрген. Негізінде шығармашылық ол әртүрлі көріністен құрастырылып, жаңағы бір толыққанды шығармашылық жұмыс көп жасалынатын нәрсені айтады. Табиғат болуы мүмкін, ол мүмкін бір басқа тарихи тақырып болуы мүмкін. Жоқ, мынау алдағы келе жатқан экспомызға байланысты, мынау Астананың, бүкіл Қазақстанның әртүрлі бір жерлерінен құрастырылып бір суреттер салынуы мүмкін. Мені қызықтырып отқаны, қаншалықты көрмеге жиі қатысасыз, және бізде Қазақстан аумағында жалпы жиі бола ма осындай жаңағы арнайы көрмелер? Арнайы көрме ұйымдастырылды. Жас суретшілерге қаншалықты мүмкіндік береді мемлекет көрме ұйымдастыруға? Көмек па, мысалы? Енді қазір білесіздер, әншілерге, театр өнерлеріне қарағанда суретшілердің өнері баяу деп айтуға болады. Өйткені көп мән берілмей қалатын жағдайлар болды. Кешегі Қазақ хандығы болғанда, мысалы, концерт, көптеген шаралар ұйымдастырылып жатыр. Оның ішінде өнер адамдарының, жаңа суретшілердің бір үлкен бір атақты, бір айтарлықтай бір көрмесі болған жоқ та. Мысалы үшін енді конкурс жариялап, оған бір спонсорлар бөлініп, ондай болмады енді. Солай қалып кететін бір жағдайлар болады. Қолға алатын адам болмай жүр ғой. Болмай жүр деп те айтуға болады, иә. Бірақ негізінде көрмелер болып тұрады. Қатысам деген адамға мына суретшілер одағынан болсын, мынау мәдениет министрлігінен болсын хабарландырулар келіп жатады. Осындай көп емес. Иә. Енді осы айтады ғой, суретші деген бір ерекше мамандық, өйткені мысалы тек қана суретші әлемді өз көзімен қалай көретінін басқа бір адамға жеткізе алады. Осы орайда сұрайын деп отырғаным, мысалы осы суретші ретінде адамның суретшінің салған суретін көріп отырып, сол суретшінің жан дүниесін білуге, түсінуге болады ма? Ол да болып жатады, иә. Суретке қарап салдық қой мен бұл суретті, осы жайында айта кетеміз. Көңіл күйін байқауға болады, өзінің мінез характері дейді ғой, оны байқауға болады. Болады, иә? Суретшінің. Мына жерде сіздерді үшеуіңіз де бір көңілді, ашық жарқын екендеріңіз барлық жерде көрініп тұр да. Мысалы сіз кез келген енді суреттің бағыты көп қой, жаңағы реализм бағытында, абстракция бағытында жанрлары көп. Мысалы сіз қандай жанрды насихаттайсыз, өзіңіз қандай жанрда өзіңізді санайсыз? Мен алғашқы оқып жүрген кезімде реалистік бағытта дейін ғой, суреттер салып, Түркістан қаласындағы өнер университетінде бітірдім, Қазақ түрік университетінде.
мына мешіттің Түркістан Қожа Ахмет Яссауидің кесенесін салып, соны бір студентпіз енді сатсақ бір шамалы ақша болады. Түркияға дейін оны заказ берді, алып кетіп атты. Бірінші шабыт берген кез сол да енді. Ол кезде реалистік бағытта енді жаңа бүкіл қалай бар солай салдық. Иә, қалай бір солай салдық деп. Кейін келе уақыт келе уже енді адамда не дейді ғой, талғам, фантазия. Осы бір түрлі басқаша бағытта жұмыстар жасады. Сіз ақыры енді бізге сыйлық сыйлаватсыздар. Міне өзіңіздің аспап, суретшілердің аспабы, мальвер жаңағы не дейді енді ақты. Етек деп айтады. Иә, бояуларыңызды алып келген екенсіздер. Енді соған шақ кезек берсек. Иә, біз енді кезек болғанда біз қонағымызды ойынсыз жібермейміз. Сондықтан қазір сізге бір керемет ойын ойнатсақ деп отырмыз. Бұл енді Қазақ телевидениясында бұрын-соңды болмаған ойын ғой деп есептеймін өзім. Өйткені қазір біз сізге ән қоямыз. Өте танымал әндердің бірі. Сол әнді тыңдап, сол әннен түйгеніңізді, сол әннің әсерін қағаз бетіне түсіріп берсеңіз. Жеңіс, 3-4 әннің береміз. Сол 3-4 әні бәрі бір неңізге сыйса. Иә, бір суретке сыйса болады, иә. Ал ендеше әнді қоссақ. Қайызыңызды салсақ болады. Ал, білесіз ғой жалпы болады. Енді осы әнді естігенде көзіңізге не елестеді? Ал, бізде не болып жатыр мына жерде? Мәссаған, сіз аспан салып жатсыз ба қазір? Бұл аспан. Табиғат аясында есебінде салайық. Аха. Сіз жаңағы бітпей тұрып, жаңағы түсініксіз абстракцияңызды ойлап қалмаңыз. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Бірақ енді қазір 2-3 әнді бір суретке сыйдырсақ. 2-3 ән бар ма бізде? Иә, тағы да 2 әніміз бар, сондықтан қазір келесі әнді қоса бересіз бе? Қосымша материал ретінде. Бұл енді... Енді аспанды көргеннен кейін мен... Аспанды салып қойдық қой, жақсы Енді аспан салып отырғаннан кейін жұлдыз болатынын ескеріп қосып отырғанымыз ғой. Ал онда ойыңызды сала берсеңіз, біз үшінші әнді қоса берейік. Әр атқыптаным әкеледі шаттықты, Әлінген көзің тәтті, Созым келер бұл сәтті мәңгі. Құрметті көрермендер, біздің тапсырыспен берген суретіміз өз мәресіне аяқталуға жақын қалды ау деймін. Жеңіс, не дейсіз, суретіңіз қалай? Тәмәмдәніп қалды ма? Тәмәмдәдік деп айтыламыз. Менің ойымша жақын. Үшеуінде иә сыйдырдыңыз. Біз көрейік бір. Қайсы? Аз жерде аралығында. Ерке мен Төреғали келе жатыр әлі. Көрдің ба? Неткен тамаша сурет. Қол шатырдың астын. Қараңыз. Ана жерде әр атқан таңымда, ана жерде жұлдыздарды санап жүрген Абайбек жүр. Бәрекелді. Қалай сіз мөлдірсіз енді суреттерді? Өте әдемі. Тамаша. Иә, түстің үйлесімділігімен әйтеуір шамалы аздап бердік. Мынау қараңыздаршы, қай мезгілге жатқызсаң да болады. Жазға да келеді, көктемге де, күзге де келеді. Бүкіл мезгілдерді қамтыған осы үш әннен мынандай тамаша туынды шықты. Мақтарлық жайт, бір қошемет көрсетіп қойық. Қошемет деп қояйық, жеңіс. Өзіңіз қалай баяндар едіңіз мына суретті? Қай жерде не бар? Енді жаңағы айтып отқан тәурен, әкең айтып кеткен екі жастың махаббаттың символы жүрек қой. Одан әр атқан таңым жаңағы өлеңге байланысты, таңның кезінде. Нұр деді жаңағы, нұрға бір байланысты шамалы анам. Таңмен. Енді... Осындай қысқа уақытта ешбір үйге, ешбір бөлмеге, үлігі ұялмайтындай дүние шықты. Енді Жеңіс, сізге алда, болашақта үлкен-үлкен шығармашылық табыс тілейміз. Көрмелеріңіз
үлкен болсын, көрермендеріңіз көп болсын, суреттеріңіз енді қымбат бағаға сатылсын. Ең бастысы осы сіздің қылғаламыңыздан шыққан туындылар арқылы біздің Қазақстанның абыройы мен атағы да асқақтай береді деп сенем. Сізге шығармашылық табыс және шабыт тілейміз. Келгеніңізге үлкен рахмет, қаламыңыз ұштала берсін. Бізді осындай туындылармен қуанта беріңіз. Сау құрметті көрермен, осымен бүгінгі тамаша бағдарламамыз тәмам. Жақсылықта жүздесейік. Иә, әр таңыңызды күн бастарымен атқызуды ұмытпаңыздар. Өмірлеріңіз осындай әр түрлі бояулардан тұратын болсын. Сіздерге де сәттілік тілеймін. Рахмет. Рахмет. Сау болыңыздар.